Әрине айта берсек, пайғамбарымыз өмірін өте көп. Және де адам баласы бір-біріне өзара кешірімді болу керек. Кекшіл болмау керек. Мұсылман адам кекшіл болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді. Мұсылман адамға дейді, мұсылманға өз мұсылман бауырына 3 күннен артық ренжуіне рұқсат жоқ дейді. Ла яхил деп келеді. Дұрыс емес, адал болмайды дейді. Мұсылман мұсылманға 3 күннен артық ренжісуге болмайды екен да. Хадисте келеді. Бір-біріңізді жаман көрмеңіздер дейді. Ла және бір-біріңізді жаман көрмеңіздер. Бір-біріңізден терселеніп кетпеңіздер дейді. Бір-біріңізді көремеушілік жасамаңыздар бір-біріңізге дейді. О Алланың құлдары, шынайы бауыр болыңыздар дейді, қараңыздар. Шынайы бауыр болыңыздар. Сол үшін мұсылманда не қылу керек екен? Шынайы бауыр болу керек. Ешқашан да бір-біріне 3 күннен артық не ренжісуіне, көңілін қалдыруына болмайды екен, құрметті ағайын. Мынау Абу Бәкір, Алла разы болсын. Мистах деген өзінің туысы болады, жағдайы өте нашар болады. Сол Мистахқа жәрдемдесетін болады. Ақшалай көмектесетін болады. Қандай көмек болса, көмегін аямайтын болады ғой. Күндердің бір күні Айша анамызға не қылды? Жала жабылады. Жала жабылған уақытта осы Мистах, сол жала жабылған жаланың жаңағы тасушысы Мистах болады да. Бұл айтқан уақытта сөз таситындардың бірі болады сол Мистах. Бұны Абу Бәкір, Алла разы болсын, естіген уақытта Абу Бәкір не қылды? Қатты ренжіді да. Мен енді Мистахқа ешқандай көмек бермеймін. Аллаға ант етейін деп не қылды? Ант етті. Сол кезде мана аят түсті. Сендерден кеңшілік молшылыққа ие болғандар. Бұл дәулетті байларды айтып жатыр да. Жақындарынан, туыстарынан деп атыр. Кедей, мұқтаждарға Алла жолында бермеуге ант етпесін. Бұл деген нәрсе, оларға мен жәрдем бермеймін. Олардың қателігі ғой енді. Аят кімге түсіп отыр? Абу Бәкірге түсіп отыр. Ол туысқанына жаңа қызының атынан жаман сөздер айтқандығы үшін неғып жатыр? Аллаға ант етейін мен бермеймін деп жатыр ғой. Соған айтып жатыр. Молшылық берілгендер, байлық, дүние берілгендер, туысқандарынан болған кедей міскіндерге жақсылық жасамаймын деп ант етпесін деп жатыр. Көңіліне алмасын дейді. Оны кешірсін деп жатыр. Істеген іс-әрекеттерін көңіліне алмасын дейді. Алланы сендерді жарылқауын жақсы көрмейсіңдер ма не дейді. Алла аса жарылқаушы, ерекше мейірімді дейді. Осы аят түскен уақытта Абу Бәкір айтты да, әрине мен Алланы мені кешіруін жақсы көремін деді. Мен бұдан былай Мистахқа жәрдем беремін деп не қылды. Бұрын қандай жәрдем берген болса не қылды? Солай жәрдемін жалғастырды. Бұл жерде шығатын нәрсе не, құрметті ағайын? Біздің арамыздағы ынтымақтықты, ауыз біршілікті, бауырмашылықты, тыныштықты, бірлікті нығайтатын нәрселер, құрметті ағайын, осы екенде кешірімді болу екенде. Қолдан келсе кешірейік. Пайғамбарымыз кешірімді болды. Оған пайғамбар өмір тарихы жеткілікті. Сахабалардың қазақ халқында өмір тарихы оған жеткілікті, құрметті ағайын. Және де бір-бірімізге деген жанашырлық, бауырмашылық бұл шынайы болу керек. Сонда Алла субханаһу ва тағала не қып қояды? Бізге береке, бақыт беріп қояды. Бағана айтты ғой қазақтың сөзін. Адамнан мейір кетсе, жер бетінен жақсылық кетеді дейді. Бұл сөзде үлкен мағына бар. Сол үшін әрқашанда бір-бірімізге мейірімді болайық иншалла. Алла субханаһу ва тағала Құран Кәрімде былай дейді: "Әл фитнату ашадду миналь қатл". Бүлік бұл адам өлтіргеннен де ауыр күнә деп айтты. Сол үшін құрметті ағайын, Алла субханаһу ва тағала барсамызды естіген, білген нәрселерімізге амал ететін ізгі салихалы құлдарының сабынан етсін. Алла елімізге амандық, қазақ халқына, қазақ жұртына Алла субханаһу ва тағала ауыз біршілік берсін, ынтымақ берсін, бір-біріне деген мейір, махаббат берсін. Әрқашанда көк туымыз көкте желбірей берсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.